жорықтың басы құрбандық пен ағылдың рухын биікке көтеру, яғни қоған ағылға куәлік керек болды. Енді Алла Тағаланың алдында, Құдайдың алдында ағылға не дейді? Кімді, қане шәкірттеріңді көрсет деген дәреже болады ғой. Міне қазір көп менің өткен сынағымда, Астанаға кетіп қалуымда, алғанда сол аманаттарды қалайда атқару керек болды. Қалайда сендердің сол Құранын жалғау сол мінекей. Міне кезінде қаншама уақыт өтті, Бағдаттар айтты ғой, қайда ол Құранның үні көрсет деп. Ол көрінбейтін нәрсе ғой. Енді кейіннен балағаттың алғаш жалғанған кезде барып жарты сағат тұрғанға шыдамай құсқан далаға барып. Мінекей Құран деген қуатты қазір ол балағатта толық жалғанған бар, бірақ әлі қалай меңгереді өзінде тұр. Мінекей осындай ағылдың аманаттарының енді біз қазір біз енді бір ғана несін орындадық, жорыққа келдік. Соған сіздерге Алла Тағала қосқаны, соған үлкен мақтаныштыңыздар, сіздерге үлкен бұл құрмет. Ал енді онан кейінгі бізге әлі бұл аманат кезінде түскенмен де оны орындауға ешқандай рұқсат берген жоқ. Сонда да келіп мінекей ізбөрі анамыздан бүкіл аруақтардың жиналатын жері, Айшананың туылтылатын жері, ізбөрі анамыз деген Мәриям анамыз да әлемдегі ең осындай қасиетті әйелдердің бәрі алып осы ізбөрі анамыздың жалғасы мінекей төзімдік осы жерден басталады. Міне қазір Інжілде айтқан 10 теңге төзімділік деген 20 жыл таудың арасында баласын ешқандай несі бағып соны аман есен алып түсу оңай емес қой. Міне осы ізбөрі анамыздан біз сол аяқтаймыз. Енді соған байланысты кімде қазір жолда көргендерің бар, оған жаңа қажы бабаның басында өріңдер. Қажы бабада айналып келгенде Алланың елші Мұхаммед пайғамбарымызда айналып келгенде осы ізбөрі анамыздан алаштан тарайды. Оны да өзі айтып кеткен. Пайғамбарлар негізінде біз әкелеріміз бір, шешелеріміз ғана бөлек деген. Сол пайғамбарлардың әкесі, бәрінің әкесі мінекей Алаш бабамыз, жаңағы Алтай Жүрсін бабамыз, сонан пайғамбарлар тарайды. Ал енді қалғандарының аналардың негізі жүйесі бір жүйе, ең төзімді, ең осындай қасиетті ана ізбөрі анамыз. Сондықтан қазақ халқында біз көк бөріден тарағанбыз дейді. Міне бөрі анамыз. Ал кім не көрді? Ал еркектерден бастайық. Не? Нұрғиса. Ассалам жамағатауым. Бірінші өнімді айтайын, бауыржан момышұлы атам бастағанда атадан сұрадым қолдау бер деп. Бірақ мен осыдан бірнеше жыл бұрын бауыржан атам басына келгем. Келген себебім мен ауылдан оң жақ бауыр етін ісіп жүретін. Қомыр ақыл қызбен кездесіп 2006 жылы сол кісі айтты, бауыржан атаның басына сені шақырып жатыр деді. Сол бауыржан атаның басына келгеннен кейін сол бауырым ісік қайтты менің. Бұл бір. Екіншісі, жаңа барған кезде бұл жерде бауыржан атадан қолдау сұрамын ғой. Бауыржан атадан әй балам, сен бір келдің, екі жерге келгенді күтіп едім, бірақ сен келмедің, пердеңді ашып беретін едім деді. Бірақ саған мойныңа салып тұрмын деді, неғып деді, сынғып деді, төрт қап ұнды деді, кейде кемшік таратасың деді, сосын қолдауын беремін деді. Сосын енді жаңғы жаңа жерге келдік, жаңғы Жүрсін атамыз ба? Алтай Жүрсін. Қажы бабамыздың басында не болды? Қажы бабам басында ұмытып қалдым не көрген ол жерде. Жаңа жерге келгенде Халиф Алтайда ше? Халиф Алтайда, ол кісі айтты маған, Халиф Алтай ол кісі айтты, ей балам деді, осы өмірден деді, жаңғы жалынды атқа міне өтерсің деді. Сосын ұрымтағым ол болар деді, сосын асқар таудай ата боларсың деді, солай батырды. Сосын мына не келгенде, мына жерге келгенде, соңғы мына жер бір төбе болды. Алаш бабамыз. Алаш бабамыз. Сол жерде ақ киімді бір кісі тұрды, сосын сары киінген кісілер көрді, жылтырақ. Сары киім. Сары киім, дұрыс, сары киім келеді, сары киім. Сондай киімдер көрдім сол кісілер жүрген, бұл жерге бірнеше кісі. Сосын мына жерден жаңа бір не көрдім жарық, бірақ басқа ештеңе көрген жоқ. Асылбек, сен мен ұмытып қалдым бәрі бірнәрсені. Нұрмағамбет, сен ше? Ал қалкен, мен Алтай Жүрсін бабамның басында белгісін алдым, Укашта сақаланың белгісін алдым, Қожа Ахмет Яссауи бабаның, Айша анамыздың белгісін алдым. Белгілерімен алдым, сосын қажы батамыз қызыл нұр шықты, жасыл нұр шықты, сол белгілерім. Жүр жүр. Райымбек атада бұлақ қазан қайнап тұрды, қарапайым аруақтар жиналып сол жерге қолдарын жайып тұрды Құранға. Сосын атаның өзі жылтыраған темір сауытпен, дулығасымен келіп тұрды, найза қолында болды. Сосын бұйрық түсті, бабалар, батыр бабаларымыздың суреттер қайта ілінсін деген. Қажы бабада Райымбек атта керуен қосылып тұрды,
және біздің бірге қосылып жүрді. Сосын текті масата белгі салып, кесе, өте әдемі кесене салынады деді. Сосын кесенені жетірет айлану керек, тілеу тілеп. Халиф Алтайда алдын төбеден ақұлпа түсіп жатса, бұнысында ақұлпа жерден шығып көкке көтеріліп жатты. Және кесен жатқан жері гүлденіп, өте шырайлы болды. Сосын атаның өзі, Алтай атаның өзі риза болып топқа қарап тұрды. Олы? Сосын алтын адам дегенге барған кезде, аладан бұйрық түспеген, басы көтерілсін деген. Ол жерде жатқан кісі ел басқарған патша болған. Батырлығы тағы бар дейді. Жанында әскері тұрды, ешкімді жолатпай. Осы. Мен Бауыржан атаның басына барған кезде бір тақтада жазулар шықты. 7 деген, 17 деген, 107 деген. Оның кейін Қажы бабаның басына барғанда да сандарды көрсетті. 83 деген. Оның кейін бір таңбаларды көрдім. Мен де жаңағыдай басын ұмытып қалдым. Қажы атада көрсетілді мынау мешіт сияқты мұнара қазақша өрнекпен. Сосын жердің астында қазына, сосын бір қазан аттың несімен андай неден жасалған белгімен. Сосын айналған кезде мына жерден нұр өткендей болды ішімнен. Келесі ананың жанында болдық, Зейнеп анада жаңбырша нұр жауған сияқты болды да, көзге ем түсіп, нұр адамның көзі сияқты көз көрдім. Халифат атада мәуе ағашы деп түсті, ұзық созылған дейді. Сосын Қонаев атада Арыстан батаға жол салды, қағба ашылады, халық ағылады деп көп халықты көрсетті биіктен атажыл. Қажы бабада қайтқан нұр келіп бір қазаққа 99 жыл деп түсті де, Алла деген арабша жазу көрдім, жұлдызда жарқырап тұрғанын, сосын қағба. Қағбаны көрдім, бірақ кішкене сопақшалау келіп көрсетті, кейін 4-5-ті болды. Сосын Зейнеп анада көрсоқыр болып тұлғандарға ем болады дейді басында. Сарқырап ағар бұлақ қуыс кеуден ашар деп салды. Халиф Алтайда көз жанарың ашылар, көзден нұрың шашылар, қазына байлық Құранда иман нығметіңді арттыра деп салды. Соның Сират көпірін көрсетті. Қонаев атамызда Халифа Алтайда біз жүріп кеткен жол өте нұрланып жатқанын көрсетті. Сосын Қонаев атамыздың жан-жағы жап-жасыл шөп болып жатыр екен. Бауыржан Момышұлы атамызға келгенде ізімді басарым жоқ деп сондай кішкене толғанып бір іште болады ғой, кішкене күйік сияқты сондай айтты. Сосын құнын білмей қазақтықтың адасып жүр қиқымын деп салды. Алтай жүрсін жаңа атаға келген кезде бір дайын тұрған бір ашылған ағаштар болады, ана көп жатқан сондайды. Сосын сол ағаштан жасалған көпірлерді көрсетті. Сол алған. Енді бағана сол Қажы атаның басында бұрындағы қысқа семсер едіңіз ғой жаңағы, сондай екен, сондай қысқа семсер былай мына жерде ұстайтын, бас жағы өзі кең екен. Одан кейін жаңа Алаш бабада ұзын артқа, ұзын омыртқадан былай ұзыннан келіп шымырлатып па жыбырлатып па солай белгісін салды аты. Қажы бапта белгі болды, мынау оң жағынан бір белгі болды, әйтеуір былай сипап өткенде сияқты қолым үстінен де белгі болды. Сол жағынан қажы бапты. Содан кейін бір үшбұрыш тас болды, тастың үстінде мынандай таңба сияқты домалақ болды, дұрыс көре алмадым. Содан кейін тауға шығып бара жатқан жылқыларды көрдім. Содан кейін үлкен із көрдім, адамның ізі, где-то бір 40-50 сантиметрдей сондай із. Қандай как ұн сияқты аппақ жел ұшырған кезде сол кезде ана жерде сондай із көрдім. Бауыржан Момышұлыда енді окопта жатқан әскерлер қарумен. Сосын кейін Алаш бабада анандай есік баспалдақ, біресе бірінші сары есік болды баспалдақпен, бөлме сондай үлкен, сосын ақ баспалдақпен ақ
бөлме болды, ақ есік. И үшінші қып-қызыл болды, қып-қызыл баспалдақпен. Сонда есіктер ашылып, солардан өтті. Саламатсыздар ма? Мына үлкендер желісі аты мен жоғары әмбие әулиелерінің басына болғанда түскен отырған аманат. Мына біз осы бақты, Құдайдың берген осы бақты алып шығу үшін ақталуымыз керек. Осы көтеріп алып шығынша, бірінші өздеріміздің әруақтарымыздың басын көтеріп, өзіміз ақталып, қаншама құран қатын түсіріп, Құдаймен саудаласып, дәрежеміз сонда ғана өсіріп, жалғана білетін шығармыз. Қазірше әлі мына түрімізбен әлі қиындау шығар, ақталу керек. Саламатсыз қауым, мына бүгінгі осы аралап жүрген аталарымыз Бауыржан момышұлына келгенде айтты, ерлерім езілмей салдым батырлық деді. Әне, соны түредік қан. Сол енді сондай басқа, бізге әлі көп неге, көтерілу керек, көп білім алу керек. Енді мен айтайын деген Ғарифа Алтай атамыздың басына кіргенде, Құран үні өзгеше бір ерекше естілді бәрімізге. Үнге үн қосылған сияқты болды, соны байқадым. Одан кейін Алаш бабамыздың басына келгенде бір есік ашылды да, екі қатар адамдар пайда болды да, бізге тағзым етіп, қайттан артқа қарай шегініп-шегініп сол есікке кіріп кетті. Соны байқап. Кеш деген сөзі, ерте деген сөзі. Саламатсыздар ма? Қалип Алтай атаның басына келгенде Құран үніне жалғану толқулар басталды дейді енді. Көп қыздар ақтылар Құран үніне жалғанады. Және үлкен сираттардың шетінде көмілген Құран кітаптар бар дейді. Әрбір мына үлкен облыстарда соған үлкен құрбандық шалынып барып кітаптарды аласыздар дейді. Табашат деген сөз. Райымбек атаның басына барғанда, Райымбектің екі жақта бізді әскерлер күтіп алды. Райымбек ата жоғары болды, жолын көрсетті, жоғары көтерілдік. Одан кейін Қаржатаға барғанда, Қаржата бір үлкен әйел адамға қамшы бер деді. Мен қамшымен ұрады екен деп арқам тосып тұрсам, ол кісі ақ жаулықтана келіп қолыма қамшы ұстатты. Ол қамшы алтын екен кішірек деп. Көрдім, сосын Алаш атаның қасына барғанда екі жылтыраған нені көрсетті, жылтыр. Мен жалғанып тұрды. Күнмен де? Не, күнмен жалған екі жерден. Күміс. Зиярат қабыл болсын. Ағылдың басына барғанда кеше жүрек бұлағы ашылады басымнан деді. Кеше мен. Қажы бабаның басында үш сан көрсетті. 26, 7, 77 деп. Қонаев атамыздың басына барғанда қара түсті, қара бейнедегі адамды көрсетті. Сосын шашы кесілген теріс қарап отырған бір жастау біресіні көрсетті де, соның кейін үңгірді көрсетті, бірақ үңгірден бір айғай шығап атқан сондай дауыстар естілді енді. Шығамай жатыр да үңгірдің, есік ашық тұрмен, бірақ адамдар шығамай жатыр. Халиф Алтайда әр нәрсенің үніне мағына бер деді. Сосын сонда барып Құран түсінесің деді. Інжіл, Забур, Тәуратты оқы деді. Бірақсыз қабыл болсын. Мен кеше ақылда көрдім, екі жағалауды көрдім сол кезде. Ол жақта үлкен көпір болды. Ол көпір болғанда ол адам, ақыл адам зираты, оның бейнесі Англияда Фелуске ертіс бар ғой, Темза. Соның үсінде бір үлкен, ұндай, мұсы қазақша қалай? Көпір. Таурыске мұс деген отайды. Соған құсайтын бейнен көрдім. Сол бейне арқылы, бірақ олына мұсылман үш ретінде көрсетіп тұрды. Сол кезде тағы түсіндірген кезде ана бетте мен сұңқарлар тұрды ана жағалауды. Енді олар на жағалауға өту керек. Өмірінде қандай арпалыс, қандай олардың жеңістері болды. Сонымен мен өмірдің тәжірибесі ғой, біз олардың пенделер соған бәріне қараймыз. Бүгін қажы бабада көрдім үлкен кемені, атаның кемесін ағаштан жасалған өте биік. Соның ішінде бірінші палуба дейді ма, соны сол жақта, ол жақта көп ағаштан жасалған терезеден бізге малдар қарап тұр, олар да жерге шыққысы келеді. Соны көрдім, тағы мұны қалай есікке кірген кезде айтты алтын адам қолдауы.
басталды деді. Сонымен на жақта меған көрсетіп атыр, құйрық майды көп көрсетіп атыр, и ана подсолнечное масло. Сол қалай ағылып атыр, соны көрсетіп атыр. Қабыл болсын. Саламатсыздар ма? Мен Райымбек бабаның басына келген кезде, Райымбек бабаның бойымен бірде аса таяқ сияқты, таяқты көрдім. Ал Қажы бабаның басына келген кезде, портрет қып көрсетті ер адамның бейнесін. Одан кейін үңгірді көрсетті. Одан кейін жота қырларды көрсетті. Халифа Алтайдың басына келгенде, нұрдың түсіп тұрғанын көрдім. Болды. Жақсы, қалу. Мына өсімдіктің түрінің сияқты. Өте бір неге ұқсамайды, кәдімгі шүберек сияқты. Сондай өсіп тұр да. Осындай ерекше өсімдіктер пайда бола бастайды. Вот нурдым ман сол шипа да әртүрлі шығарады. Яғни біз мына шипагерлік қалған әлемдегі шипагерлікті осы негіз қазақтан тарайды, осы шипагерлік біз әрқай жалғастыруымыз керек. Өсімдікпенен әртүрлі осы мал, ет, тағамдармен. Ал енді қабыл болсын. Қабыл болсын бәріңіз, сапарларыңыз сәтті болсын. Осы менен зират аяқталды. Жортқанда енді жолымыз болып, әр уақытта біз енді тағы жорықта кездесуге Алла тағала жазсын. Келесі жорыққа дайындалыңдар. Келесі жорық енді Арыстан баба. Енді Арыстан бабаға, осы жерде Арыстан бабаға енді қандай аманат түседі? Арыстан баба Түркістанға біз жорық жасауымыз керек. Ондай әйтеуір бір сол жерден жалғанып, нұрдың бұлақтың көзін ашып кетуіміз керек. Еселенетін. Бірақ оған енді кімдерге салады, ренжімеңіздер, мына жерден сол тек қана соларға баратын болады. Кімдер шақырады, сол жер барасыздар. Ал соған бір ай қалды енді.